Егер осы техникалар елімізде шығарылса, қазір еш мәселе болмас. Айта кетейін, биыл алғаш рет отандық компьютерлер мен ноутбуктар солтүстік Қазақстанда жинала бастады. Ол үшін 6 миллиард 700 миллион теңге қаржы қарастырылған. Болжам бойынша 2022 жылдан бастап еліміздің техника қолданысқа толық шығарылады, әрі бағасы арзан болмақ. Бірақ оған сену қиын. Неге десеңіз, себебі іске келгенде отандық өнімдеріміз шетелдерден әкелінетінен әлдеқайда қымбат болып шығады. Соның салдарына болса керек, әлі де дүкен сөрелері мен базарларда отандық өнім аз. Карантин тағы қатаңдатылып, шекара жабылса, Қазақстан өзін қажетті тауарлармен қамтамасыз ете ала ма? Оны кезінде ауыл шаруашылығы министрінің орынбасары қызметін атқарған қазірде агроөнеркәсіп Қазақстандық іскерлік кеңес басшылығының өкілі Арман Ивнеев және Қазақстан фермерлер одағы басшысының орынбасары Ербол Есенеевтен білеміз. Армысыздар? Қайырлы күн, әріптестер. Байланыс жақсы ғой. Ойдағыдай. Кеше ғана үкіметте басқасын айтпағанда, әлеуметтік санаттағы 6 тауарды импорттауға мәжбүр екеніміз айтылды. Енді шынымды айтсам, мұны естіп мен таң қалдым. Оған не себеп? Неге біз әлеуметтік санаттағы тауарларды импорттауға мәжбүрміз? Арман мырза? Енді бұл жерде нарықтың заңдары бар. Егер де сұраныс болып тұрса, ішкі біздің тауар өндірушілер, кәсіпкерлер бұл сұранысты игерілмесе, онда сырттан әкелуге неше түрлі трейдерлер бар, басқа сатушылар бар шетелдік. Олар біздің нарыққа кіріп, өз тауарларын әкеліп сатып жатыр. Ербол мырза, сіз қалай ойлайсыз? Енді мен шындығында сіздің пікіріңізге қосыламын. Неге десеңіз, осы 20-30 жылдың ішінде өз нарығымызды толық жаңа азық-түлікпен қамтамасыз ету үшін бүкіл жағдай жасалу керек етті. Бірақ енді соны жаңа өзіңіз айтып жатсыз, жаңа сол 6 өніммен әлі мұқтажбыз. Жылына 3,4 миллиард доллардан артық азық-түлік әкелінеді. Сондықтан оған енді үкімет басшысы, кәсіпкерлер де өз бастарынан соған бір өз үлестерін қосу керек. Неге десеңіз, енді қазіргі мынау соңғы болған пандемия кезінде өз ішкі нарығымызды қамтамасыз етпесек, жаңағы бүкіл жасаған жұмысымызды жайтекке деген дейді болады. Сондықтан әрине міндет түрде ең алдымен енді толық жағдайымыз бар. Еселеп жаңағы тамақ өндіруді еселеп көбейтуге. Сондықтан сол жағынан алдымызда бір үлкен жұмыс тұр. Соған барлығымыз үлесімізді қосуға дайынбыз. Арман Қайратұлы, қалай ойлайсыз, енді алдағы уақытта тағы да карантин шаралары қатаңдатылып, шекарада шектеулер енгізілсе, Қазақстан өзін отандық өнімдермен толық қамтамасыз ете ала ма? Әрине, менің көзқарасым бұл мәселеге. Әрбір дағдарыстың екінші жағы бар. Бұл жерде біздің қаржылық үлкен мүмкіншілік деп есептеймін. Нарық бар болып тұрса, басқа жағдай, жер, су, дейтін адамдар барлығы бар бізде. Енді осы нарық мәселесін, егер де осы карантин біраз шектеулер қойылатын болса, сұраныс болып тұрса, басқа не керек? Тауар өндірушілер өндіру керек, логистика барлық мәселе шешілу керек, ол жол болсын, қоймалар болсын, ақпарат, тез жүретін ақпарат болсын, делдалдар ашық істеу керек, олар енді мүлдем болмау керек деп айтпаймын мен. Делдалдар болу керек, бірақ та ашық істеп, өзімнің комиссияларын, алатын комиссияларын ашық түрде, белгілі түрде алу керек. Олардың бар мақсаты, біздің тауар өндірушілер өз тауарларын нарықтарға, біздің базар болсын, дүкендер болсын, ритейлерлер болсын, соларға әкеліп сатқызу керек. Соларға барлығына біз кедергілерді барлығын жоюымыз керек. Сонда жол ашып берсе, әрқайсысы өзінің өндірген өнімін
болсын, ет болсын, жеміс көкөніс болсын, барлығын на біздің нарыққа, на тұтынушыларға жеткізуге толық жағдай жасауымыз керек. Мемлекеттік органдар осымен айналысу керек, мысалы. Қазір енді соның барлығы жасалып жатқан жоқ па, бірақ өкінішке орай нәтижесін көрмей жатырмыз. Жасалынып жатыр, жаңа ерекеңді айтып жатыр ғой. Бірақ та көптеген кемшіліктер бар, мысалы, менімше. Біріншіден, мына біздің мемлекеттік органдар, әкімшіліктерден бастап, оны жоғары жақтан тапсырма беріледі, мына бағаны ұстаңдар дейді. Сол бағаны міне осындай бағадан аспасын деп. Иә, ол мына халық үшін жақсы шығар. Бірақ та мына кәсіпкерлер осы тауардың нақты осы түрінің тауармен айналысуға бас тартатын болады. Оған мына әкімшіліктер, мына неше түрлі комиссиялар келіп, базарға тексеріп, ананы былай істе, былай істе, мынаны бағасын мынандай ғой, мынандай ғой деп одан әлгі бас тартып, онымен айналысқанша басқа өніммен, басқа тауармен, басқа өндірістен айналысуға ол психология жағынан қарайтын болса солай істейді. Мені біреу әлгі маған біреу шектеу қойып, маған бүгін жұмыс бар, ертең жұмыс жоқ деп, ол солай істеп тұр. Сондықтан, мысалы, біз егер де халыққа көмек көрсеткіміз келсе, біз нақты кімге көмек керек, кімге қандай мына қолдау керек, соларға нақты белгілеп, арнайы адресті түрде көмек көрсетуге мемлекет тарапынан оны жасаға болады да, онда кезінде біз ұсыныстарды бергеміз де, ол есептелген де, оған неше түрлі мемлекеттерде ондай тәжірибе бар. А біз оны ұстау үшін біз бүкіл нарықты ұстап отырмыз. Ол бағаны осы біздің жағдайы қиын тұрғындарға көмектесу үшін біз бүкіл нарықты ұстап отырмыз. Міне, осы бағадан жоғары сатпаңдар керек. Енді Ресей, Беларусь импортқа шектеу енгізді қазіргі кезде. Яғни бірінші орында өз өнімдер. Демек олар Қазақстаннан бұрынғыдай мөлшерде өнім алмайды. Оған дәлеліміз де бар. Мысалы, бір ғана Қостанай облысында соңғы 7 айда азық-түлік экспорты 14%-ке азайып, импорт 23%-ке көбейді. Өңірде қаңтар-шілде айларының аралығында ауыл шаруашылық тауарларының экспорты 219 миллион ақш долларын құраған. Алайда былтыр осы уақытта 256 миллион доллардың азық-түлігі шетелдерге жіберілген екен. Аймақта өсімдік майының ғана экспорты 3,2 есеге көбейіп, 7000 тоннаға жетті. Астықты өлкедегі макарон тағамдарының да шекарадан тыс жерлерге сатылымы былтырғы есептен 36%-ке төмендеген. Биылғы карантиндік шектеулерден көп зардап шеккен ет өнеркәсібі. Төтенше жағдай кезінде шекараның жабылуына орай ет өнімдерін экспорты 50%-ке азайды. Әрі сұрансын азайуына Өзбекстандағы ет бағасын арзандығы да әсер етті. Карантиндік шектеулерге орай тауар экспорты азайса, ал импорттық тауарлар қайта көбейген. Шетелдерден сүт өнімдерін тасымалдау 28%-ке, қант 2,5 есеге артқан. Қостанай облысына импорттаған негізгі әлеуметтік маңызы бар тауарлар ол қант, 18104 тоннадан кондитерлік өнімдер 433 тонна, макарон өнімдері 857 тонна. Арман, Ербол мырзалар, қалай ойлайсыздар енді? Шектеу енгізу қажет пе біздің елімізде де? Әлде жоқ па? Енді қазіргі кезде енді мен жаңағы Арман мырзаның пікіріне қосыламын, жаңа үкімет тарапынан қойып атқан шектеулер ол дұрыс емес. Ол нарықта жасап атқан, өзінің дөңгелеп атқан бизнесі, сондықтан оны осындай бағамен, жаңағы белгіленген бағамен шектеген ол дұрыс емес. Ал енді негізі бірінші басты мәселе барлығымызге де ортақ ол, біріншіден, ішкі нарығымызды толық қамтамасыз ету, ал артық шығып атса, міне, мысалы,
оны экспортқа шығаруға болады. Мысалы, жаңағы өзімізге жылына 5-6 миллион тонна астық керек Қазақстанға. Бірақ жылына 15-20 миллион дейін, тоннаға дейін жаңағы астық жинаймыз. Соның артығын жаңағы экспортқа шығаруға толық мүмкіндік бар. Тап солай басқа салаларда жаңағы соны ескере отырып сүйту керек. Бірінші, ішкі нарығымызды толық қамтамасыз етіп, бірақ бағаны шектемей, оған кәдімгідей экономикалық стимулдарды жасау керек. Біріншіден өз жаңағы ішкі нарығымызды ішкі нарығымызға өткізу үшін жаңағы делдалдарды азайту, сосын қосымша жаңағы өз өнімін тікелей шығаруға жағдай жасау, қосымша жеңілдетілген несие алу, сондай жолдарды табуымыз керек. Ал артық болып атса, әрине енді міне 5-6 жылдың ішінде, мысалы біз мынау жұмыртқа деп отырмыз, тауықтың жұмыртқасы. Бұрында тәуелді болды бедік сол жұмыртқаға. Қазір міне Аллаға шүкір кәсіпкерлердің несі адал еңбектері толық қамтамасыз етіп отырмыз. Енді артығын Өзбекстан, Афганистан елдеріне экспортқа шығарып отырмыз. Ол дұрыс. Ал бірақ енді міне мысалы жеміс көкөністерді алсақ, әлі де осы уақытқа дейін мысалы алма, жүзім әлі қамтамасыз ете алмай отырмыз. Жаңағы 60% ғана қамтамасыз етіп отырмыз. Қалғаны Қытайдан басқа елдерден тасымалдаймыз. Сондықтан сол мәселені ең басты мәселе деп қою керек жалпы билікке де, кәсіпкерлерге де. Сондықтан ол қай жағынан қарасаңыз да өте пайдалы. Дұрыс айтасыз, сіздің бұл пікіріңізбен мен де келісемін. Арман Қайратұлы, қалай ойлайсыз, енді мына Ресей, Беларусь сияқты елдер қазіргі кезде импортты шектеу арқылы өздерінің кәсіпкерлеріне мүмкіндік беріп отыр. Әрі олардың нарықтары кең ауқымды екені белгілі. Олар өздерін қамтамасыз ете алады. Енді біздің елімізде сол мәселені шешу үшін импортты шектеу мүмкіндігі бар ма? Мүлдем шектеп тастасақ импортты, өз өнімдерімізбен өзімізді қамтамасыз ете аламыз ба, жоқ па? Әрине, бұл жерде екі көзқарас бар. Бір жағынан мына мемлекет тарапынан мына шектеу, мына ресми түрде шектеулерді қойып, мысалы Ресей өзі өзіне қойған жоқ, оны мына санкциялар бүкіл мына батыс елдер, Евросоюз, Америка Құрама Штаттары шектеу қойып, оларда басқа мүмкіншілік болмады. Сонда олар мына дағдарысты мүмкіншілікке айналдырып, кәсіпкерлер өз өндірісін дамы басты. Ол дұрыс. Бірақ та өзіміз өзімізге шектеу қойған мына пандемия уақытында ол баға әсер етеді, ол халыққа қиындық көрсетеді. Мына тарапынан ондай шешімдерге ол екі талап. Бірақ та жағдай бар, халық, егер де халықтың өзі, біз осы мына бүкіл құрал ақпараттар өздеріңіз, журналистер, басқа бүкіл теледидардан, интернеттен, радиодан, біз мына халыққа түсіндірсек, міне өз өнімімізді мына Қазақстанда өндірген өнімді сатып алайық, магазинге барсақ біздің мына сүтті де, етті де, күрішті де, басқасында барлығын өзімізде Қазақстанда шығарған өнімді сатып алсақ, қолдансақ, сонда ең қолда осы болар еді. Әрине, ондай қолдау қазірде бар ғой. Мысалы мен өзімде дүкенге барған кезде міндетті түрде отандық өнімді іздеймін. Бірақ шындығына келгенде отандық өнім мен импорттық өнімнің баға айырмашылығы жер мен көктей. Бәрібір де біздің отандық өнімдер қымбаттау болып келеді. Онда өзінің себептері бар шығар, бірақ қазіргі кезде ірі сауда орындарында импорттың үлесі әлі де басым. Оны біздің тілшіміз Алмас Амангелді анықтап келді. Қазір сюжетін бірге көрейік.
Коронавирус келді деген бетте көпшіліктің қарағымық пен дәретхана қағазын қаптатып алғаны әлі есте. Аурудың атынан ғана үрейленген халық дүкен сөрелеріндегі азық түлікті бірақ күнде талап әкетіп тапшылық тудырған болатын. Ал пандемияның екінші толқыны келіп, қатынас тоқтаса, отандық өнім ішкі нарықтың қажеттілігін өтей алама. Мынау елордадағы ірі азық түлік дүкендерінің бірі. Сөздеріне сенсек, сатылымдағы тауардың 50%-нан артығы жергілікті өнім. Яғни сөреге қойылған әр екінші тауар Қазақстанда жасалған. Алайда күні-түні жарнамаланатын шетелдік брендтердің арасында біздің өнімді бірден табу қиындау. Мы принимаем во внимание. Біз кез келген тауар түріне тапсырыс бермес бұрын оның қазақстандық баламасы бар ма, жоқ па, соны анықтаймыз. Егер аталған тауар елімізде шығарылмайтын болса, тұрғындардың қажеттілігін өтеу үшін шетелдік өнімдерді сатып алуға тура келеді. Әсіресе тұрмыс химия мен консервілік өнімдер санатында импорт басымырақ. Қалған тауарлар түрі бойынша отандық өнім үлесі жақсы дамып келеді. Қазақстанда жасалады деген тауардың өзі 100% жергілікті емес. Мәселен, сүт өнімдері, шикізат өзімізден болса да қаптамасы шетелдік. Демек, тәуелділік әлі де бар. Сатушылар отандық өнімнің көптеп сатылуына мүмкіндігінше жайлы жағдай жасап отырмыз дейді. Қазақстандық тауарды сатып ал акциясы айналып алуда. Өз өндірушіңді қолда, сенің ақшаң елдің экономикасына жұмыс істейтіндей жағдай жасап. Қазақстандық тауарды сатып алда ұтысқа қатыс. Тамашая жалпы жергілікті өнім қашанда болмасын жарнама мен насихатқа мұқтаж. Дүкен қызметкерлері мына сөредегі тауарлардың арасынан қазақстандық тауар жылдан жылға көбейіп келе жатқанын айтады. Мәселен, сусын 100% жергілікті өнім дейді. Ал сүт өнімдерінің ішінде басым бөлігі осы қазақстандық. Көкөністер, жеміс-жидек болса болмаса жақын маңдағы шаруалардың өнімі, бірақ барлық тауар түрлерінде бірдей қазақстандық баламасы бар деп айтуға ерте. Мысалы, тұрмыстық химияның арасында Қазақстанда жасалған деген жазуды мүлдем таппайсыз. Жақыны Ресей мен Беларусьтан жеткізіледі, ал арғысы мына қатарға кірсеңіз Еуропадан әлі күнге дейін әкелініп жатыр. Бірінші қажеттілік саналатын әлеуметтік 19 тауардың өзі толық отандық емес. Шамамен 80-85% Қазақстанда жасалады. Жергілікті өнім болғанына қарамастан, оның да бағасы шарықтап кететіні бар. Елордада қымбатшылықтың алдын алу мақсатында 2,5 миллиард теңге бөлінді. Бұл қаражат айналым механизмі арқылы бір жыл бойы әлеуметтік азық-түлік бағасын тұрақтандыруға жетуі тиіс. Былтыр 180 миллион теңге бөлінген болса, биыл ол бюджетті, жергілікті бюджеттен ұлғайттық, 2,5 миллиард теңгеге дейін ақша бөлінді. Ол ақша жаңағы бір жылдық азық-түлік әлеуметтік бағаларын тұрақтандыруына әсер етеді. Былтырғы біз 4 дүкенмен ғана келісімшарт жасалған болсақ, биыл ол дүкендердің саны, дүкен желілерінің саны 10-ға дейін жетті, және 2 жаңағы базар қосылды. Сатып алушылардың мінезін жақсы білетін дүкен қызметкерлері халықтың таңдау жасағанда басты талабы баға екенін айтады, яғни арзаны сұранысқа ие. Жарнамадан кенже қалған жергілікті өнім енді бәсекелестерінен бағасы арқылы озуы тиіс. Алмас Амангелді, Әділғазы Төлеміс, Атамекен бизнес арнасы. Жалпы көрші елдер, әсіресе Қытай экспортқа шектеу енгізсе, қазақстандықтар техника ғана емес, киім кешексізде қалуы мүмкін. Себебі Алматы базарларындағы тауарлар дәл сол жақтан келетіні белгілі. Одан қалды нарықтың жартысын Қырғызстан өнімдері жаулаған. Қазір жағдай қалай? Саудагерлердің саудасы азайды ма? Базарларда отандық өнімдер бар ма? Алматылық тілшіміз Әнуар Карбозов анықтады. Ол қазір бізбен тікелей байланыста. Қайырлы күн, Әнуар. Сұрақтарға жауап қандай? Әнуар. Қайырлы күн, Айжан, армысыздар, әріптестер. Жалпы енді базардағы жағдай, қазіргі таңдағы жағдай қалай дейтін сұраққа бірден көшетін болсақ, енді бұған дейін барахолкаға жету, барахолкаға кіру, жалпы көлікті қалдыру мүмкін емес болатын. Ине шаншарға орын жоқ, көптеген жүргізушілер жол жиегіне көліктерін қалдыра беретін. Енді дәл қазір көріп отырғандарыңыздай, барахолкадағы көптеген көлік тұрақтары бос, мұнда келушілердің саны айтарлықтай азайды деуге болады. Енді тауарларға келетін болса, көптеген барахолкаға жалпы келетін көптеген тауарлар бұл Қытай, Қырғызстан, Түркиядан келіп жатады. Бағаларға келетін болса, бағалар қазіргі таңда сұраныс айтарлықтай көп емес. Тауарлар жеткілікті түрде бірде көп, бірде аз. Сәйкесінше саудагерлер өздеріне ұтымды бағаны қойып жатыр. Бір жерде тұрғындар
тауарды, техниканы, киім-кешекті арзан бағада сатып алдық десе, бір жерде белгісіз себептермен қымбаттап кетті деп жатыр. Енді естеріңізде болар, бұған дейін пандемияға байланысты Көлжат, Майқапшағай, Бақты өткізу бекеттері жабылып, Қытайдан тауар елге келмей қалған, сол уақытта баға айтарлықтай қымбаттаған болатын. Тағы бір мәселе, қазіргі таңда Қытай өздерінің тауарларын экспортқа Еуропа нарығына шығарып жатыр. Бірден сәйкесінше көптеген тауарлар елге Қазақстанға жеткізілмей жатыр. Содан да баға қымбат болуы мүмкін. Отандық өнімдер мәселесіне келсек, енді отандық өнімдер барлығына белгілі, барахолкада айтарлықтай көп емес, отандық өнімдер өте аз, көп жағдайда бұл азық-түлік тауарлар болып келеді. Жалпы енді тұрғындар баға бірі баға қолжетімді десе, бірі баға белгісіз себептермен қымбаттады. Осы мәселені қазіргі таңда бірден шешу керек деп отыр. Товар, конечно, подорожал, но я бы не сказала, что так сильно много подорожало. Ну, маловато, конечно. В основном с Турции много приходит. На самолете же прилетает. Ну, а так, ничего приемлемо. Вроде у нас цены дешевле. Но вот эти раньше до карантина 8 тысяч продали. Сейчас просто по автону цены. Енді көріп отырсыздар, әріптестер, мінекей, әркім өзінің саудасын жасап жүр, баға қымбат болсын, арзан болсын, керек жарағын қала тұрғындары қандай бағада болса да алып жатыр. Өйткені негізгі сауда орны осы, сондықтан барлығы осы жерге келуін тоқтатпайды. Алдағы уақытта тауарлар санының артуы болмаса азаюы ол әлі әзірге белгісіз, бағада сол тауарлардың көптігіне байланысты болмақ. Әріптестер, мендегі бар ақпарат әзірге осы. Өзгеде маңызды мәліметтер болса, міндетті түрде өздеріңізбен бөлісетін боламыз. Рахмет, Ануар, ақпараттарыңа. Арман, Ербол мырза, қарап отырсаңыздар, екі бейне сюжетте де біздің отандық тауарлардың аздығы байқалады. Неге қазақстандық тауарлар жоқтың қасы? Неге біз өз киімімізді киіп, өз техникамызды осы күнге дейін қолдана алмай келеміз? Қысқа әрі нұсқа жауап берсеңіздер, Арман мырза. Енді мен тағы да қайталасам да айтуым керек. Бұл мына осы пандемия, ол бізге бір жағынан дағдарыс болса, екінші жағынан мүмкіншілік ретінде қарауымыз керек. Міне, жаңа мына тілшілер айтып жатыр ғой, азық-түлік өнімдер бар, негізі қазақстандықтан шығарылады, бірақ та басқа мынау киім, басқа химия, басқа мәселелер сырттан келіп жатыр. Олар да сол біздің кәсіпкерлер осыны пайдаланып, ал енді жағдайы бар адамдар, халық, мына біздің тұрғындар, жағдайы бар адамдар, олар сәл қымбат болса да, бірақ та соған осы түсініп, біздің мына тауар өндірушілерді, отандық тауар өндірушілерді қолдап, өзінің мына әлгі дауысын осы сәл болса да, қымбат болса да, бәрібір әлгі екі вариант болып тұрған кезде ол қазақстандық тауарын алуға тырысу керек, бәріміз сөйтуіміз керек. Сонда ғана біздің қазақстандық мына кәсіпкерлер дами бастайды. Меніңше. Бұл жерде енді патриоттық басымдық болу керек дейсіз ғой. Ербол мырза. Әрине. Енді мен басқа салаларды айта алмаймын. Нақты әрине патриоттық сезім болу керек. Сосын енді тұтынушы ретінде қазір енді жаңа тілші де өзіңізді айтып отырсыз, көп азық-түлік арзан бағамен кіріп жатыр. Бірақ оны байқау керек. Мысалы келтірейін. Ресейден әкелінетін шұжық, колбаса дейміз, 800-900 теңгемен сатылады. Еттің бағасы 2000 теңге. Сонда бұл шұжық қай өнімнен шығарылған? Оған бір өксі жаңа тұтынушы өзіне бір сұрақ қою керек. Неге десеңіз, ол жаңағы тех регламент несі жаңа құрамында бүкіл шикізаты неден шығарылған? Соны байқау керек. Сауатын жаңағы көбейтіп, жаңа нетіп отыру керек, қарап отыру керек. Екінші мәселе, жаңаға менде айтып кеттім ғой, 3 миллиард доллардан артық азық-түлік тасымалдаймыз елге. Бірақ оның ішінде, мысалы келтірейін, 115-120 миллион долларға жылына қант әкелінеді, қант. Ол енді оны айта берсең, қанттың жаңағы зияндылығын
барлығы білет, жаңағы ауруға да, үлкен кісілерге де, балаларға да қандай зиян екенін, бірақ соның орнына, соншама қантты жегеннің орнына біздің тұтынушы неге оның орнына өзімізде өскен жаңағы алма, көкөніс, өріктер бар. Оған аз болса өзімізде шығарылатын бал. Сол жаңағы патриоттық сезіммен сол жақтан қарау керек менімше. Иә, Ербол мырза, иә, дұрыс айтасыз. Бұл жерде енді отандық, отан сүйгіштік әрі патриоттық сезім дегеніміз басты орында. Себебі бір жағынан бұл жерде біз экономикамызға өз үлесімізді қосып жатқанымызды түсінуіміз керек. Сіздерге көп рахмет, сұхбаттарыңызға, уақыт бөлгендеріңізге. Қашанда аман болыңыздар.